қырғында тірі қалған жандардың бірімін. Сол сұрапыл қырғын соғыста еліміздің талай саңлақ батырларының, ақылды ерлерінің қаза тапқанын мен өзім көзімменен қан майдан көргенмін. Менен артық, менен батыр, менен ақылды жігіттер өліп кеткен көзіммен көрген. Олардың имандары жолдас болсын. Олар ұлы отанымыздың тәуелсіздігі үшін жан тәнін аямастан соғысты, тәуелсіздік үшін жан тәсіл етті. Имандары жолдас болсын. Көзінде отты жасым бар, сан жырлар оны жаңа ұрпақ, келешек ұлы ғасырлар, Баукеңе қарар таңырқап. Жеңілден безіп әманда, үлесін алған ауырдан, күрделі біздің заманға, ұқсайды қайсар Бауыржан. Жеңіс тіпті оңайлықпен жеткен жоқ, дұшпан бізге аяушылық еткен жоқ. Соғыс бітіп талай жылдар өтсе де, қияметті бастан әлі өткен жоқ. Жауқазында желектерін жайғанда, жайран қағып шығушы едік сайранға. Сойқан соғыс басталды да кенеттен, кете бардық аттан қан майданға. Отан үшін арпалыстық, алыстық, қас дұшпанмен қасарластық, қарыстық. Жанымызды, тәнімізді табыстап, қара жерге ағып жатты қан ыстық. Жеңіс. Бүгін бізде бейбітшілік таңымыз, себебі батыр болған қанымыз. Жеңіс күні бүгін бізде мереке, тек батырларға арналған бұл әніміз. Біз үшін батырлардың рухы биік, отан үшін кетті олар жанын қиып. Соғыстың соңғы көктемі жасылмен бояп қойған ба? Жап-жасыл таулар бөктері, қырлар да мынау ойларда. Жап-жасыл болып көктеді соғыстың соңғы көктемі. Көп болды жасыл тауларға, жап-жасыл бұлттар шөккелі. Әкелді шуақ барманға соғыстың соңғы көктемі. Соғыстың соңғы көктемі көп болды нұрын төккелі. Жап-жасыл анау аспанда, аспанда сірә көктеді. Бойына таудың асылып шұғыла тұрды көкменді. Қызғанып гүлін жасырып, қылтанақтар да көктеді. Соғыстың соңғы көктемі. Жап-жасыл шыбық талдағы орманның жасыл шекпені қуанта бірақ алмады сонау бір үйдің шектегі. Соғыстың соңғы көктемі. Мұқағали Мақатаев.